Биылдан бастап елімізде коммуналдық қызмет пен бензин, газ, жолпу бағасы көтерілмек. Энергетика министрлігі ұсынған ресми мәліметке сүйенсек, салықты есептемегенде газдың бір тоннасының шекті бағасы 38.701 теңге болады. Ал бұған дейін Қазақстанда сұйытылған газдың бір тоннасы 34.319 теңге екенін есепке алсақ, онда өсім 10% құрап отыр. Ал ұлттық экономика министрлігіне қараса табиғи монополияларды реттеу комитеті коммуналдық қызмет бағасының жаңа жылдан бастап өсетіндігін өткен жылдан бастап айтқан болады. Жаңа жылдан кейін біз ұзақ мерзімді жоспар бойынша тарифтерді көтереміз. Алайда бағаның өсімі 10%-дан, яғни инфляция деңгейінен аспау керек. Ведомствоның мәліметінше, биыл жыл басында Ақмола, Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қарағанды, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Оңтүстік Қазақстан облыстарында, Алматы және Астана қалаларында су бағасы қымбаттайды. Сонымен қатар жылу газ тарифтерде жоғарылайды. Қазірдің өзінде Ақтөбе облысында электр қуаты бірден 10%-ға, газ 8%-ға шарықтаған. Ал судың құнына 3% қосылыпты. Естеріңізде болса, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үкіметке коммуналдық қызмет бағасын өсіруге өткен жылы тапсырма берген. Мемлекет басшысы бұл салаға инвестор тарту үшін осындай қадамға бару керек. Себебі су және жылу құбырларын жаңартуға бюджеттен мол қаржы кетіп жатыр деді. Бұдан бөлек жылды қорытындылаған Ұлттық банктің төрағасы Данияр Ақ азық-түлік бағасының өсетінін мәлімдеген, бірақ нақты қаншаға көтерілетіндігі айтылмады. Азық-түлік бағасы былтыр да 6.5% өсім көрсеткен. Мәселен, картоп 28.7%, тәтті бұрыш 28.6%, пияз 28.2%, сәбіз 19.3%, сиыр еті 15.3%, қой еті 14.1%, консервіленген сүт 11.6%, жылқы етінің құны 9.8%-ға артқан. Осыны ескере келе қазақстандықтар өткен жылдан бастап үнемге көшкен сыңайлы. Мәселен, ет және ет өнімдерінің орташа есеппен алғанда 6 килограммын тұтынып келсе, былтыр бұл көрсеткіш 0.15%-ға азайған. Сондай-ақ өткен жылы қалалық автобуспен жол жүру ақысы 9.6%-ға, қалааралық 7.1%, әуе көлігімен қатынау құны 4.6%-ға, теміржол көлігінің билет бағасы 0.2%-ға қымбаттаған болатын. Ал биылдан бастап 38 бағыт бойынша билет құны 7%-ға, 3 бағыт бойынша 3%-ға өсті. Жауапты ведомствоның мәліметінше, бұл өзгеріс тасымалдаушылардың шығындарының артуымен байланысты және маршруттарды сақтап қалу мақсатында жасалып отыр. Қала маңына жүретін пойыздардың тарифі өсімі 37%-ды құрайды. Бұл жолаушыларды тасымалдаудағы базалық ставкалардың ұлғаюына байланысты. Мысалы, қала маңындағы пойыздардың бұрынғы базалық бағасы 100 шақырымына 324 теңгені құрады. Бүгінде 30%-ға артып, бағасы 464 теңге болды. Бұдан бөлек, Қазақстан ішінде 10 бағытқа ұшатын әуе билеттерінің құны арзандайды. Бұлар Қарағанды, Ақтау, Көкшетау, Петропавл, Талдықорған, Шымкент, Үшарал, Балқаш, Үржар және Өскемен. Жол жүру демекші, жыл басынан бері шетелге шығуға арналған төлқұжат жасату құны 2 есеге қымбаттады. Бұл жаңа салық кодексінде көрсетілген. Енді төлқұжатты 9000-ға емес 19.240 теңге беріп аласыздар. Көлікке тағатын VIP нөмірлер де қымбаттайды. Бұрынғы қолданыстағы салық кодексіне сәйкес 100, 111, 200, 222 сияқты нөмірлерге 310.853 теңге салық салынған. Бұдан басқа 001, 002, 777 сияқты сұранысқа ие нөмірлерге 517.332 теңге төлеу керек болатын. Жаңа салық кодексіне сәйкес мемлекеттік тіркеу нөмірін алу үшін бұрынғыша 2.8 айлық есептік көрсеткішпен немесе 6.734 теңге болып бекітілді.